Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің үкімет басшыларын қабылдады. Басқосуда президент сепаратизм, экстремизм мен лаңкестікке қарсы күресті бірлесіп жүргізу керектігін баса айтты. Сондай-ақ елбасы азық-түлік, экологиялық және энергетикалық қауіпсіздік мәселелерінде бірлесе шешу қажеттілігіне назар аударды. Қазіргі таңда ұйымға мүше мемлекеттердің осы және өзге де ресурстарға қол жеткізу мәселесін шешуге барлық мүмкіндіктері бар. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан осы әріптестікті әрі қарай дамыту үшін Шанхай ынтымақтастық ұйымы даму банкін құру туралы бастаманы қолдайтына тоқталды. Сонымен қатар президент біздің ел отандық экономиканы дамытуды ғана емес, бүкіл өңірдегі өзара сауда мен іскерлік байланыстарды жетілдіретін бір қатар маңызды көлік жобаларын іске асыратынын ерекше атап өтті. Кездесуде алдағы үкімет басшылары кеңесінің Уфада өтетіні және сол отырыста ұйымның 2025 жылға дейінгі даму стратегиясын бекіту жоспарланып отырғанына назар аударылды. ШОС работает прежде всего на стабильность, отсутствие территориальных споров между нами, вместе, совместная борьба против трех зол – сепаратизма, экстремизма, терроризма. Перед нами стоят несколько вопросов. Сегодняшние риски мы знаем, не будем об этом говорить, но все равно вопросы продовольственной, экологической и энергетической безопасности мы должны решать, что в государствах ШОС имеются собственные возможности обеспечить энергетикой всех энергоносителями. У нас имеется возможность прокормить свое население. Я считаю, что это основные пункты безопасности, которые мы можем обеспечить сами. Есть вопросы дефицита воды, демографии и доступа к ресурсам. Эти вопросы тоже можно решать, если мы совместно будем работать.